Баршаңызға сәлем, сіздермен күтпеген қонақ деп аталатын ерекше салат түрін дайындайтын боламыз. Видеоны көрмес бұрын менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып кетіңіз. Алдағы уақытта басқа да рецепттермен бөлісетін боламын. Алдымен жұмыртқаны толықтай піскенше қайнатып аламыз, содан соң барып сыртын ашып, турап бастаймыз. Барлық ингредиенттерді ұзынша етіп тураймыз. Келесі бізде қиярымыз. Қиярдың екі шетін алып тастап, оны да дөңгелектеп аламыз бірінші. Содан соң барып ұзынша етіп тураймыз. Енді шұжығымызды тураймыз. Оны да дәл солай бірінші дөңгелектеп, содан соң барып ұзынша етіп тураймыз. Келесі кезекте ірімшік. Бізде ірімшікті осындай үккіштен өткіземіз. Ең соңғы қоспамыз ол бұршақ, яғни горох. Горохтың жартысын ғана қосамыз. Барлығын қосатын болсаңыздар көп болып кетуі мүмкін. Бұл 3-4 адамдық қонақты күткенге арналған салат түрі. Содан соң барып дәміне қарай тұз, бұрыш қосамыз. Мен тұз қосқан жоқпын, өзінің тұзы болады. Және майонез қосамыз. Енді барлығын жақсылап қасықтың көмегімен араластырамыз. Келесі кезекте укроп петрушканы немесе көк пиязды ұсақтап турап қосып жібереміз. Бұл қосымша ретінде негізі қоспасаңыздар да болады. Турап болдық, енді тағы да бір араластырып жібереміз. Міне біздің салатымыз дайын болды. Дәмі тіл үйіретін салаттың түрі. Бұл салаттың аты да өте ерекше, күтпеген қонақ деп аталады. Қонақ келгенде тез-тез жасап жіберетін, таптырмайтын дүние. Сіздер де жасап көріңіздер, дәмі өте керемет болып шығады. Қонақтарыңызға, жақындарыңызға ұнайды деген сенімдемін. Сіздермен болған жансая ас болсын.